Assalamu alaikum, Kadir men Kazakyalı. Mene tağı da bugün aytayın dep oturgan, köterdi dep oturgan takırımız Kazak yerinde tağı bir bosqın köbeydi dep ayta alamız. Endi arine bul süyünç sürayttan kabar emes, degenmenin de aytuğa mäjbürmiz. Oğan negiz bolup oturgan, menin kasımda oturgan Kabira Adılqızı 2006 yılı Şıqıs Türkistanan Қазір Қытайлар Шыңжан деп атап алған Қазақ жерінен Қытайларға қарап кеткен. Сондағы Санжу облысы Фукан қаласынан Қазақстанға қоныс аударған 2006 жылы. Келесіп көп ұзамай құжаттарын жоғалтып алуына байланысты міне қазірге дейін азаматтық ала алмай жүргенін айтып, бармаған жері жоқ, бірақ әрбір нәтиже жоқ. Ал енді бұл Кабираның басқалардан кішкене өзгешелігі жолдасы Қазақстан азаматы және 4 баласы толығымен Қазақстан азаматы міне құжаттар барлығы бар. Солай бола тұра біздің көші-қон және ішкі істер осыны созбаққа салып түрлі сылтауларменен азаматтық бермей келе жатыр. Бұл жерде қанымның ашқанына ренжімеймін, қадамымның қашқанына ренжимін деді қазақ. Себебі ал ұлты қазақ және қазақ осы қазақ даласына, осы қазақ халқына төрт бірдей ұрпақ өсіріп сыйлап отырған. Жолдасы қазақ осындай азаматқа, Кабираға азаматтық бермей қаңғытуы бұл енді шынымен де қазақтың қадірінен қашқаны. Ал келімсектерге, ұлты басқаларға түрлі сылтаулармен азаматтық беріліп жатыр. Мысалы, былтыр 2 миллион орыстың қаншауына азаматтық берілді. Ал енді қазір судай ағылып, тасқын судай ағылып келіп жатқан Қытайлар қазақ қызына үйленіп, немесе басқа жолдарменен азаматтық алып жатқанын естіп те жүрміз, көріп те жүрміз. Ал енді осы жағдайды дәл қазір енді Кабира өз аузымен айтсын, басынан бастап айтсын, қалай жағдай болды? 2006 жылы Қытайдан келгенбіз, көшіп семьямызбен. Үшден болып келдік, осы жаққа қызым бар, күйеуім үшеуміз келдік. Содан 2007 жылы паспортымызды бір үйлі жан бірақ жоғалтып алдық. Содан жүрдік, ешқандай бардық бәр жерге, бірақ та ешқандай жауап ала алмадық. Көші-қонға да талай бардық, ода да қабылдамады ешқандай. Соның артынан неде Қытайдың консулы паспорт жасайды деген соң сол жерге барып жасаттық 2014 жылы. Жасағанда мынан жасап берді ғой? Маған жасап бергені осы қызым мен жігітіме отарға қарап өтті деп паспорт жасап берді. Маған жасап бергені осы паспорт болды. Осымен міне. Мынау мен азаматтыққа қабылдамады, содан бері әлі жүрмін. Лицензия деп жасап берген бұл жағы сапарлау құжатта бұл паспорт деп айтуға келмейді негізі. Сапарлау құжат, яғни Қытайға шығып кетуге, бірақ онда да бірақ рет шекарадан өтуге жарамды. Яғни Қытайға барса, Қытайға барғаннан кейін бұл күшін жояды, Қытайға одан кейін құжатсыз қалады. Әнді Қытайға одан кейін паспорт жасап бермесе, мұндағы жолдасы мен төрт баласынан айырылып қалу бек мүмкін еді. Сонымен бірінші тіркелген көші-қонмен айтыңызшы, қай жерде қабылдамады бірінші? Бірінші рет біз алғаш көшіп келгеніміз Талдықорған облысы Көксу ауданы. Сол жерде біз 6 жыл тұрдық, сол жерде алғашқы тіркеуіміз сол жерде болды. Ол жерде ешқандай қабылдамады. Одан кейін Жанбағыспен біз Сарыөзек ауданына бардық, Сарыөзек ауданының Қашы ауылына бардық. Сол жерде тіркеуде болдық. Сол жерден жүрдік біраз уақыт. Сонымен 2014-те бала мен күйеуімдікін әйтеуір әрез жасадық, делдалаққа жасаттық. Сол менікі содан бері әлі жүрмін. Ал мына жерде бір сұрақ тұрады. Барлықтарыңдікі бірдей паспорт болуы мүмкін, көші-қон паспорты болса барлықтарың бірдей көші-қон паспорты болады. Бірдей тұрушылар болды ол жерде. Сенікі өзгеше паспорт болды ма? Саған неге бермей қойды? Менікі өзгеше болғанда менікі шақыртуым басқа болды. Қызменен күйеуімнің шақыртуы әкесінің атында өзінің әкесінің осы жаққа өткен әкесі бар ғой, соның паспортымен шақыртты. Менікі шақыртуым
басқалай чакыртуу болду. Ол кезде мен үйдөгүлөр үлкөн кисилер жасаганын күн мен ону мен бермептим. Ошол жакка согуштар алып келген негизи. Мен ата-энем солор алып келген. Ол кезде биз мен паспорт жакта паспорт жасаган кезде мен болмадым. Атамдар өздөр жасады, өздөр чакыртуу алып, мен согуштар жасап берген. Эде сол менен жаңы биринчи сол Көксуу аудандагы сол жердеги деге бардыңдар? Көшөнгө бардым. Я, сол жакка көшөнгө бардым. Олар не деп сылтап айтты? Нак дин өзүнө катышты. Ондан эчтиң айтпайды. Мына мен биз кабылдамайбыз. Паспорттун өзү кайда деп, ол кезде биз паспорт жасатканбыз жок. Мындан деп паспортту жасаталганбыз жок. Биз копиялар менен барып жүрдүк ол жерде. Олар эч кандай жооп бермеди. Апарган кагазыбызды лактырып жиберди. Мына мен сендер эч кандай кабылдамайбыз деп. Жөнүн айтты. Жөнүн айтпайды эч кандай. Ондан мен келип алга жүгүрдүк. Неше тилдик алдандык да бул. Эч кайсы жооп бермейт бизге. Мына жерде жүзсү жолдоштун экөөнүн үйлөнгөндөрүнө, мына жаңы караңгы 2001 жылы дейми? 2001 жылы берилген Кытай жерине неке куалыгы. 2001 жылы берилген Кытай өкмөтү берген кадимки заңда неке куалыгы. Кытай. Ал энди ал жолдошуна Казакстан азаматтыгын берген. Ал энди онун заңда заңда айылына жана 4 баласынын анасына, 4 баланын анасына сунда бермей койгон. Ал энди жакса түрлү башка чакыртуу менен келди деген күнүн өзүндө де энди жолдош Казакстан азаматы болгондон кийин, балалар Казакстан азаматы болгондон кийин автоматтык түрдө кабирада автоматтык түрдө Казакстан азаматы болуу керек эмеспи? Ал энди бул жерде кандай кедир, тагы башка бирдеме айтты ма, эмне айтты? Кытайга барып, Кытайга кет деди ма? Одон кийин осу мына бир жылдын алдында жасатканбыз, бейл убакыты бүтөт, бул 2 жылга кой. Сонун кийин тагы да Талдыкорганды көшөнгө бардык. Барганда мынаны кайтадан жаңылап келдеген соң, мынаны ошо паспортту 1 жыл жүрүп баарын жаңылап апардык. Апаргандан кийин бул мен кабылдамады кой. Соң кабылдай алмайм деп. 15 жылдан бери, 10 канча жылдан бери, 10 жылдан бери осындай менен жүрдүңүз бу сонда? Я мына ошо мен 3 рет жасаткан. 3 рет жаңылап. 3 рет жаңылап келдим. Консул жаңын айт. Сол кезде эмне айтат консул? Осу биздин жасап беретинибиз осу, бодан артык биз эч кандай паспорт жасап бере алмайбыз, тек осу чыгуу паспорту менен. Жөнүндө тек гана Кытайга чыгасың деди. Мына анык жазылган бир рет гана чыгууга, чыгууга арналган деп. Яны бир рет Казакстандан чыгып кетүүгө гана жарайт деген сөз. Кайтып кире алмайды бул менен. Сонун мына неден башка жана Көксүүдүкүнөн башка тагы да кайсы Талдыкорганга барып келдим, Көксүүгө барып келдим. Тагы да кайсы Сарыөзөк ауданына да бардык. Сарыөзөк ауданына кирдик, неше рет кирдик, ошо паспорт менен документтерибизди толук жыйнап алып бардык ошол жерде. Ошол жерде отурда кабылдамады. Эмне айтады? Баарын айтатын уксас па, жок? Ар аудандын көшөгөн ар түрлүү айтамы? Жок, бул паспорт менен азаматтыкка кабылдай алмайм. Сүйтүп айтат баарын. Бул паспорт менен кабылдай алмайм. Біз көк паспортпен біз ешқандай азаматтыққа қабылдай алмаймыз деді. Қоңыр паспортты әкесіңдер қабылдаймыз деді. Ана күйеуі мен балаларыма берген дүйшөнгүн басқаша ма сонда? Олардікі басқаша қоңыр, қызыл қоңыр паспорты. Сонда не үшін бір Қазақстаннан барған шақыртудың ұқсамастығына байланысты екі түрлі кәсіп беріледі? Оны бұл біздің көрші-қондағылар да білмейді. Ешкім білмейді ма? Делдалдар не деп айтты мысалы? Делдалдар осының маманы ғой, осы құжат жасаудың. Олар не үшін бұлай болды деп түсіндірді мысалы? Жоқ, олар ешқандай ештеңе түсіндірмеді ғой. Бұл паспортпен азаматтыққа қабылданбайды деді ғой. Тек қана сөйтіп иә. Сіздің бір сен көріп тұрсыз да, ешқандай саясатқа ештеңеге араласқан жеріңіз жоқ болуы мүмкін иә. Бір алға саясатқа қатысты бір ұнамайтын сөз сөйлеп қалғаныңыз ондай ештеңе жоқ қой? Жоқ, жоқ. Бұл жерде үкіметтің мынау несі шығу паспорты ғана азаматтықпен қабылданбайды деді ғой. Шығу ғана алдында ғой бұл. Азаматтыққа қабылданбайтын да паспорт берді. Мүлдем халықтың жағдайымен санаспайтын болып тұр. Елшілік бұдан басқа ештеңе бере алмаймыз деді, болды деді. Иә, болды. Осы беретініміз осы деді. Жоқ, арналған деді. Ал қанша ақшаларын құрттың делдалдарға? Сол жағын көбірек айтшы. Өйткені бұл ортада мынау делдар деген қазір бәле болды. Мынау қазір тіпті сұмдық. Қытай менен ортадағы мынау режим ашылғалы тіпті делдалдар өте ушығып кетті, делдалдардың жағдайы. Халықтың қалтасын қағу үшін. Бұл ежелден бері осы қалыптасқан дәстүр болып қалды ғой. Осы қарапайым халық қаншама қалтасында ақшасын береді, жұмысы бітпейді. Біткеннің өзінде де қанша жыл соңынан зар еңіреп ертіп жүріп бітіреді. Бұл ортадағы мына жемқорлық,
no para korluk degen nerse kurmay biz hiç kaşan el bolmaymız. Sonuqtan kalk bile jürsün, jürt bile jürsün. Kanşama akşam gitti osu jolda deldaldarga. Sonun bärin aşık aydı. Көбүнесе биз жол менен чыгындадык го, көбүнө барабыз күнүгө апта сайын, ай сайын жол менен көп чыгындадык бәрине, бардык. Кай жерге барасыңдар? Алматы көшөгөнгө барабыз, көбүндө көшөгөнгө барып жүрдүк. Талдыргон, Сарыөзөк, Кирбулак, Кайнатаркы. Мы шакша төлөп бүтүп беремиз дейт да, мен кала тарбай. Сондаймы? Аларга негизи көбүнө акча бергенбиз жок, бүтүп беремиз дейт, ары карай бүтүрө алмаганын бизде аларга акча бере алмадык. Бүтүрүп керек олар биринчи бүтүп берүү керек. Анау жолдасым менин балдарына арең алдык дедим, делдалдарга сол калай кетти. Олар делдал деуге болмайт, оозтер ана жанагылар көмөктөштү. Биз негизи өзүбүз ана ошол жактын акпаратына тараттык. Осындай паспортторубуз бүтүрө алмай жүрмүз дегени менен барлыгы көмөккө келди бизге жанагыл баштабаган. Мына бир деген Талдыкорганда ошондой кушат кызайтын жигиттер. Эксо бар жана Tarım diyor bu. Mutlu oldum aslında. Bakça. Dövüşüm. Dövüşen soğusu bastıran soğustur özdür bizge kömük kılıp akşalayı kömük kılıp özdür cinap bizge sol kömün kızım dedi. Ama dövüşen ağalardan kaldı oradan da bir kayırın koru oldu. Ya soğustur özdür oradan biz olsun. Özdür akşalayı kömük kılıp. Dövüşen çeymir ağalardan. Dövüşümüzde kömün kızımızdaki soğustur cesap verken. Arğay kömünüsü menikin soğuğu. Менкин аргайып тырмады оостер. Осо экин билип бердик энди калганын аны бизди чамабыз келмейди гон деди оостер. Сонун мен өзүм көп жүрдүм буган. Ал энди баласы Казакстандын азаматы, күйөө Казакстан азаматы. Ушакка келип жени балалы болду, не? Я ушупунан бар ушакта. Сондай боло тура тагы. Сонда не истейт, калай чечет мун? Азамат Өсүп жүрө берер ма, жок башка мемлекетке чыгып. Негизи халкаралык мына адам укуктарын коргоо белгилемелери боюнча, мисалы отбасы бириктирүү халкаралык тарттыр боюнча болгонда, бул кишиге автоматтуу түрдө азаматтык берилүү керек калай болгондо да. Ону биздин мемлекетте боюнчалык, Кытайда боюнчалык, бул кишинин жагы биринчиден калай болгондо да бул кишиде кужат бар. Эгер kim ekeni belgisiz bo'lib, dalil kim ekeni belgisiz bo'lib yursa, hech qanday hujjat yo'q bo'lsa, qiyinda bo'ladi. Bu ishda qadimgi elchilikning bergan nesi bir hukumatning elchisi qo'yin qancha deganman. Hujjati bor. Odan keyin Qozog'iston yo'ldasi Qozog'iston azamatligini olgan balalari Qozog'iston tuv turar guvohligi bormi? Endi otbasini biriktiruv bo'yicha bu ishni avtomatda bu Qozog'iston azamati bo'luv kerak edi. Menimcha bu yerda bizning ko'rishgondagilar заңды белден басып отыр, қазақтарға кедергі болып отыр. Не десе, өздері білімсіздік салдары болып отыр. Әйтпесе, келіп отқан, осында келгені бәлен бай жыл болған адам, жолдасы балалар Қазақстан азаматы болғанда, адам сол үйдің балалардың анасын осындай сендіртіп қоюы, және біздің көші-қонның жауапкершілігі. Жеңілдетіп айтсақ, жауапкершілігі ауырақ айтатын болсақ, кәдімгі заңға қайшы әрекет істеп отыр. Тағы да қандай айтылмаған нелер бар тағы? Барлығын айта бер. Бәрін айтып таста. Не керек? Қандай кедергілер болып жатыр осы сіздің Қазақстан азаматтан ала алмағаныңызға байланысты қандай қиындықтар көріп жатсыз? Негізі баладан туылғанда ешқандай олардан көмек жәрдемақы үкіметтен алмадым, ешқандай шөнеде. Ешқандай көмек болмайды. Жұмысқа да шыға алмайсың, ешқандай жұмыс қалмайды. Ешқандай полицияға да қарай алмайсың. Ауырсаң да. Сосын балалардың сіз енді балаларыңыз болғаннан кейін балаларыңыз атынан мектепке бірдеме бір нетуге болып жатыр? Жоқ, ондайға бара алмаймын. Жаңағы жиналысқа да барған үшін азаматтық болмаса жиналысқа кіре алмайды екенбіз. Мектепте сондай болды. Өзіңіздің туған балаларыңыздың жаңағы ата аналар жинасына қатыса алмайсыз? Қатыса алмаймын. Ойбой. Сонда біз мемлекеттің көші-қон саласы. Егер балаларға бірдеңе қажет болса, жұмыста жүрген әкесін шақырамыз. Әкесі арқылы балалардың несін құжаттарын жинауға болады. Әнеуінде сондай болды. Бір қосымшаларға берейін десем, әкесі болмаса мен оларға неме жазып бере алмайды екенбіз. Жұмыста әкесін шақырттық.
бойдақ адам болса, мысалы, ана қайрат, қарқын сияқты, е, олар бойдақ тура осындай кінәшке алған, паспортын жоғалтып, азаматтық аламай жүрген. Олар енді таңда отыр, олар шетелге шығып кетуі мүмкін, басқа үшінші бір елге кетуіне бола. Енді бұл қыз бала шағасын тастап қайда барады? Мен барамын да жазғам мен, е. Тура қалдым деймін мен, Жанатайұлы Мейіржан. 2008 жылы туылған деп тұр. Ә, бұл жерде үлкен балаларыңыз ба? Я үлкен, 8 оқиды. Соның әкесінің әкесі жазылған, шешесінің міне Кабира деп, осы мына аналарының аты жазылған. Яғни балаларды бәрі де сол атын жазылған ба анасы деп? Иә, бәрі сондай. Яғни біздің өзіміздің мемлекет мынада Кабира деп анасы Кабира деп жазылған міне. Осы балалардың анасы Кабира екен мойындап тұр, біздің үкімет өзі, мемлекет мойындап тұр. Енді барлығына да Кабира жазылған, толық көрсетпей қояйын тек. Ал енді төрт баласы Қазақстан азаматы, анасы осы кісі екенін мойындады, яғни онда автомат түрде азаматтық берілу керек. Ешқандай, біз жерде ешқандай кедергі болуға тиісті емес негізі, ешқандай да. Жолдасымен үйленген заңды некесі бар Қытай үкіметінің берген. Ал енді бұны нотариустатып қана, егер негіз керек болатын болса, нотариустатып қана екеуі ерлі айтты. Оны содан кейін Қазақстан азаматын беруге толық негіз бар. Заң бойынша толық негіз бар. Меніңше, біздің көші-қон және ішкі істер министрлігі ол жерде орасан үлкен қателік жіберіп отыр. 16 жылдан бері құжатсыз жүргізіп қою деген бір азаматты, бір үйдің анасын, бұл деген сөз қылмыс былайша айтқанда. Бұл кісі өзінің балаларының ата-аналар жиналысына қатыса алмаса, балалардың көңіл күйі қалай болады? Басқалардың аналары келіп жиналысқа қатысып отырғанда өзінің анасы барып ана жерде отыра алмаса, балалардың төрт баланың көңіл күйіне рухани әсер етеді, көңіл күйі психология жақтан балалардың жетілуіне де кері әсер етуі мүмкін. Талдықорған қалалық көші-қонның бастығына жолығандыңыз ба? Жоқ. Аты кім? Кім деген айта беріңіз? Елмұрат. А? Нұрсейітов Елмұрат. Нұрсейітов Елмұрат? Елмұрат. Ол не дейді? Ол кісі не дейді? Ол кісі сол жинатты ғана нелерді. Құжаттарын жинатты. Құжаттың бәрін жинағанда сол кісі жинатты ба? Ол жаңа жері спартты алықтама. Консулда сол алықтаманы берді дағы консулға жіберді ғой. Консулған? Иә. Консул? Иә. Қытайдың азаматы емес деген Қытайдың азаматы емес деген ба? Емес деген анықтама келесіне. О, Қытай елші не деді сосын? Қытай елші ойыққа барып алып көрінді. Қытайға барып алып? Қытайға барып алып көрінді. Көрінді, бір-біріне итереді ғой, бұл жерде үлкен жауапкершілік тұр. Бұлар Қытай консулын итереді. Қытай консулы айтады, сен барып Қытайға барып көресің дейді. Біз ондай бермейміз, сен Қытайдың консулын алып көрінді. Ол Қытайға барса, тіпті баласынан айырып ол жақта жібермей қалып қалуы мүмкін ғой. Сонда осындай күрделі нәрсені неге мемлекет мынау құзырлы органдар араласпайды? Не үшін өстіп бастарын дауылға үлкіртіп жіберіп түсінбейсің? Енді Талдықорған қалалыққа көші-қонға менің ойымша болғанда бір рет бару керек тікелей эфиріне менің ойымша. Және де мынау осы біздің шығарылымда осы кісінің тағдыры жайында айтып отырған осы YouTube-қа жарияланады. Осында біз өзіміздің ішкі істер министрлігіне де үндеу тастаймыз, осы мәселені назарына алуларын сұраймыз. Себебі бір азаматтың тағдыры бір кішкентай құжатқа тіреліп тұр. Ал енді ол қолдан келмейтін өте қиын нәрсеміз. Немесе негізсіз, заңсыз нәрсені талап етіп отырған жоқпыз. Заңға сияды барлығыда. Құжаттары толық, және отбасы бар, қаңғып жүрген адам емес, кім екені белгісіз адам емес, отбасы бар, бір үйді айрандап үйтіп отырған анасы, осындай адамды қаңғытып, қолдан қаңғытып отыру, бұл былайша айтқанда өте үлкен қателік. Сондықтан біз ішкі істер министрлігіне осы мәселені өздері тікелей бақылауына алып, Кабира әділқызын, менің қасымда отырған Кабира әділқызына тездетіп Қазақстан азаматтығын берулерін сұраймыз. Егер бұл тез арада, жылдам арада шешілмеген жағдайда біз халықаралық адам құқықтарын қорғау ұйымдарына және де мына біздің елдегі Еуропарламентке, Біріккен Ұлттар ұйымына тікелей хат жазып, осы кісінің жағдайын тікелей көтереміз, сол кісілердің алдына қоямыз. Бірақ
Осы біздің қысқа осы видеомыз сіздердің алдыларыңыздан өткеніміз болып есептелсін. Тағы айтылмаған не бар? Жұмыс істей алған жоқсыз, тек қана сонда сіздің құжатыңыз жоқ, жұмыс істей алмайсыз. Жолдасыңызды ғана табысына сүйеніп отырсыз барлықтарыңыз, иә? Ол экономика жақтан қандай қиын. Жап жасқа әлі талай жұмыс істейтін уақытың. Сол бүгінше осы, бірақ біз осы мәселені Атажұрт партиясы өз қадағалауында ұстайды. Осы Кәбира әділқызы қашан азаматта қалғанша біз осы мәселені жол ортада қалдырмаймыз. Сондықтан құзырлы органдарда, оның ішінде әсіресе ішкі істер министрлігі және облыстық көші-қон департаменті болсын, қалалық көші-қон, аудандық көші-қондар болсын, барлығы осы мәселені тезірек ұшықпай тұрғанда шешулерін сұраймыз. Жақсы, аман болыңыздар.